Осы іс сапармен вообще мен шықтым, именно мен шықтым. Жай ғана, ну, в принципе, мен жай ғана қыдыруға шыққанмын өзім. Неғып мен өз-өзіме бірдеңе ойлап тұрмын. Енді осы орманда, блин, ештеңе жоқ, қарным да аш, ештеңе жоқ. Ой, ой. Сәлем, достар. Мен сендермен бірге Бака Шоу. Мен қазір видео жазба, так, түсірейін бәрін жақсылап. Короче, лайк басып каналға жазылыңдар, мен стрим түсіріп жатырмын қазір, иә. 5 лайк. Неге соншама аз, достар, өтінемін, қолдап қойыңдаршы, менің қарным аш. Мына жерде бір лагерь, бір жарық көрдім мен. Сол жерге барайын ба, бармайын ба? Лайк пен подписка арқылы шешейінші, достар, өтінемін, тез лайк басып каналға жазылыңдаршы, өтінемін. Жарайды, қол қусырып отыратын уақыт жоқ. Тезірек ана жерге бару керек. Ой, юпи. Қайдағы юпи. Мынау шын адамдардың басы, о, тірі жандар, өлген бастары, қан бәрі жер. Ой, сондықтан кеттім. Ой, блин, все-таки қорқынышты сезіммен жауып тұр. Қорықпаңдар, менде қылыш бар железный. Так. Офигеть, яйцо эндер дракона. Мама мия, мына жерде адамдар өмір сүрген ғой шынымен де. Так, менде тамақ жоқ десем. Бұл жерде тамақтар аппетитім, бірақ бір тухлый иіс шығып жатыр олардан. Шын айтсам, жегім келмейді. Керек болып қалар кейін. О, факел тастамаймын, керек те болып қалар. Так, мына жерде біреу өмір сүреді екен, яғни, ой, ё-моё, блин, жаман сөз айтқым келіп тұр. Ой, ё-моё, мына не? Жерде судың астында, судың астында да біреудің бастары жатыр, достар. Фу, фу. Так, жарайды, барлық үйлердің ішін қарап шығайын. Енді қайда мен ұйықтайтын бір паналайтын жер керек қой енді. Мынау да, блин. Бәрін алып тастаймыз. Міне мына жерде заттар жатыр. И лагерь деген бір кітап оқимыз ба, достар, давай. Үш жүз қырық бесінші күн біз лагерьдеміз, бірақ бір қара адам бізді қуып жүр, одан да қашу керек. Бүгін ол адам 3 адамды өлтірді. Ертең ол қайтадан келемін деді. Парақтар жоқ болды. Қалған парақтар болса өшіп қалды жазуы. Демек, баяғыдан бері жүрмін ғой. Неге онда оны білмедім? Жарайды, так, бір пасхалка іздеу керек сияқты. О, мына жерде проигрыватель бар, значит, бұл жерде біреу болмау. Бір өлеңдер, но не қаш, қаш. Походу болды, достар. Я чё-то жалғасы жоқ. Бір қорқынышты видео жазба. Ой, дауыс жазба, то есть. А мынау жерде не бар? Неге бұл жерде жабық? А, мына жерде бір ход бар. Ё-моё. Что басып кетті. Біреу қимылдады, достар. Дайын боламыз, достар. Кия. Тұрғындар, бұнда не қылып жүрсіңдер? Ол убийца бізді іздеп жүр, тыныш жүр. Әйтпесе ол бізді өлтіреді. Тағы да біреу бар ма, тұрғын? Я, бар. Ана есікке кірме, күзетшімін. Жарайды. Тірі адамдар қалған жақсы болды. Так, түсіндім. Алло, сәлеметсіз. Сәлем, айналайын. Біз тірі қалған ең соңғы екі тұрғынбыз. Болса мен беретін сенде тамақ жоқ екенін естіп қалдым. О, рахмет, тұрғын. Асып, сендер қайда барасыңдар? Біз осында адамды өмір